Египеттегі ланкестердің тәртіп сақшыларына жасаған шабуынан 16 полиция қызметкері қаза тапқан. Бұл туралы елдің ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Бұған дейін жергілікті ақпарат құралдары қақтығыс кезінде 58 құқық қорғаушының көз жұмған жарыса жазған болатын, алайда ол расталмады. Ресми деректерге қарағанда қастандықтан қаза тапқандардың 11-і офицер, біреуі сержант және 4-і қатардағы жауынгер болған. Сондай қақтығыс кезінде 15 содырдың көзі жойылған. Еске сала кетейік, жұма күні Египет әскері Эль-Вахат ауданында жасырынған лаңкестерге қарсы операция бастады, алайда күтпеген жерден содырлардың шабуылына тап болды. Қазір аймақта жасырынып жүрген лаңкестерді жою операциясы әлі жалғасып жатыр.